Жылдан бері ыңғайлы Баянауыл атты жаңа электр пойызы жолға шықты. Пойыз құрамын Қазақстан темір жолының қала маңындағы тасымал еншілес компаниясы биыл ғана жол қатынасына қосты. Ол Астана-Павлодар бағытында қатынайды. Біздің тілшілеріміз жаңа пойыздың алғашқы жолаушыларымен жүздесіп қайтты. Электр пойызы 10 вагоннан тұрады. 600 орынға арналған. Жаңа вагондардағы қолайлылық бірден байқалады. Бұрынғымен салыстырғанда қосымша мүмкіндіктер көп. Жол сапарда жолаушыларға көркем фильмдер мен Қазақстан темір жол компаниясының жарнамалық бейне түсірілімдері көрсетіледі. Данная машина. Бұл көлік заманауи жабдықтардан жасалған. Артықшылығы сол, мұнда желдеткіш пен бейне бақылау жүйелері бар. Машинист кабинасында отырып ақ әр вагондағы қозғалысты бақылай алады. Бұл қауіпсіздіктің тың үлгісі. Үшінші жолдан сапарға аттанған пойыз 6 сағаттан соң Павлодарға жетіп үлгерді. Вагондар техникалық тексеру және тазартудан өткізілді. Қала маңындағы тасымал компаниясы ұсынған жаңа пойыз таңертең жолаушылардың келесі легіне қызмет көрсетуге әзір болды. Башира Аушахманова немересі Әйгеріммен бірге Павлодарда тұрады. Жолаушы жаңа вагонға кірген сәтте таңғалғанын жасырмады. Мен Астанаға жиі барам. Но біз билет алғанда осындай вагон болады деп ойлаған жоқпыз, расында да. Мына өзім сондай бір самолетта кресло сияқты сондай әдемі, жақсы. Осындай мерекелі күнде осындай вагон, енді Қазақстанда осындай бәрі жақсы болып жатқанына мен қуаныштымын. Билет құны вагонның деңгейіне қарай бірінші, екінші және үшінші класты болып белгіленген. Орташа алғанда электр пойыздарындағы бағадан тым қымбат емес. Жоспар бойынша таяу арада Астана-Көкшетау және Астана-Қарағанды бағытында да осындай жаңа пойыздар құрамы қатынайтын болады. Бағдат Бектұрғанқызы, Александр Смирнов, Арман Якубов, Аманжол Байғазин, Астана, Павлодар.